Бүгін мәжілістің үш депутаты коронавирусқа қарсы вакцина қабылдады. Негізі вакциналаудың алғашқы кезеңінде тек медицина саласының мамандары қамтылуы тиіс болатын. Ал депутаттардың екпені кезектен тыс қабылдауына не себеп, тілшіміз айтады. Вакцина салу басталғалы жұрттың пікірі қақ жарылды. Бірі коронавирусты жеңудің жалғыз жолы екпедесі, енді бірі вакцинаның сапасына күмәнмен қарап салдырудан бас тартты. Соңғылар әлеуметтік желіде вакцинаны билік басындағылар мен депутаттар бірінші салдырсын, сосын бізде қабылдаймыз деп жар салды. Мәжбүрлі вакцинаны қолдаған депутаттар ашық алаңда халықтың көзінше вакцина салдырыңдар, өліп қалмасаңдар бізде салдырамыз. Депутаттар біздің елдің нағыз патриоттары болғандықтан вакцинаны өздерінен бастасын. Біз сіздерді үлгі тұтатын боламыз. Ал министрліктің бекіткен жоспары бойынша вакцина бірінші кезекте науқастармен тікелей жұмыс істейтін дәрігерлерге салынуы керек. Содан кейін мұғалімдер әлеуметтік аз қамтылған отбасы мүшелеріне кезең-кезеңмен егіледі. Бірақ бүгін мәжілістің 6-шы шақырылымына жаңадан сайланған 3 депутат, яғни Зарина Камасова, Ғалымжан Елеуов және Лариса Павловец вакцина салдырды. Үшеуі де депутат болғанға дейін індетпен күрес шараларының бел ортасында жүргендер. Дәрігер ретінде мен қазір тек жаппай вакцинация коронавирустың тарауына қарсы тұра алатындығын жақсы түсінемін. Әрине, бұл әр адамның ерікті шешімі. Мен өзім үшін бұл мәселені бір жақты шештім. Екпе жасағым келді, бүгінде келіп отырмын осы емханаға. Өйткені менің денсаулығым, туыстарым мен достарым денсаулығы осыған байланысты. Депутаттардан бөлек вакцинаны қала аудан басшылары да қабылдап, желілерде жариялап жатыр. Осы тұста денсаулық сақтау министрлігінің ережесі елеусіз қалды ма деген сұрақ туады. Ведомствоның жауабы мынадай болды. Әлеуметтік желілерде коронавирусқа қарсы вакцинаға қатысты түрлі алып қашпа әңгіме таралып жатыр. Мұндай жалған ақпараттар жұрттың екпеге күмәнмен қарауына әсер етеді. Сондықтан биліктегілер мен депутаттар вакцинаның сенімді екенін дәлелдеу мақсатында қабылдады. Оның үстіне 3 депутат та тәжірибелі дәрігері. Айта кетейік, министрліктің жоспары бойынша депутаттар ковидке қарсы вакцинаны наурызда қабылдайды. Ал жыл соңына дейін барлығы 6 миллион адамға вакцина салынады деп жоспарланған. Оның 2 миллионын жылдың бірінші жартысында қамтымақ. Талғат Бегабдықожа, Хабар 24.